Саламатсыздар ханымдар мен мырзалар. Мен мына продукцияны спонсорым Сара. Сенбей, жолдасым айтқанда да сенбей алған жоқ едік. Енді результат болғанда мен шайын алып іштім. Шайын өзім іштім, сосын паразитті совет қылды маған спонсорым. Паразит, антипаразит бет, не еді мынаның аты? Антипаразит. Антипаразитті алып немереме бердім. Себебі немерем тамақ жемейтін тек колбаса, чипсы, өзіңіз білесіңіз қазір балдардың не жейтінін. Енді результат алып келдім түсқайта, кешке бір рет ішкіздім. Паразитті бір ложка, даже бір ложка емес, капля. Сосын таңертең ішкіздім, сол күні кешке ішкіздім. Сол күні кешке үлкен дәретке шықты. Үлкен дәретке шыққанда мен үйде болған жоқпын, келінім айтады, ақ құрт түсті дейді. Енді келесі күні және продолжение ғой ішіп жатырмыз. Ішкеннен кейін келесі күні таңертең ішіп, кешке ішкенде және үлкен дәретке шыққан кезде одан құрттар шыққан. Енді сіздер сенбейсіңіз, құрттың деген неше түрі болады екен. Құрт болғанда мына өрмекшіге ұқсаған құрт, аяқтары көп, үстері жүн, сосын аскарида қосылып түсті. Сосын керемет, енді құрттың неше түрі болады екен, соның бәрін өз көзіммен көрдім. Керемет продукция, алып ішіңіздер. Ақтау қаласында тұрасыз ба? Ақтау қаласында тұрам. Енді өзімнің результатым, мен тек шайды іштім, себебі антипаразитті балдарыма бергесін, шайдан менің результатым, мен аяғымның екі тіземде де трещина бар еді, жығылған кафельге. Аяғымда как будто ничего не бывало, вообще ауырмай қалды аяғым. Ал бауырым 91 жыл мен сары болдым. Ол сарыдан бауырымды осы биыл беспокоить еткесін, маған ожирение бар деді бауырыңда. Ожирение бар деп кеше осы бір-екі күндікте түстім. Мен енді 56-57-демін. Скринingке түсу керек, менің бауырым таптаза деді. Осы шайдан. Менің бауырым вообще дым білдірмейді. Мен өзім рөлде жүрем, постоянно ауыр жұмыс жасаймын, товар тасимын. Мен бауырымнан қорқып жүредім. Мына продукция керемет. Келіңіздер, алыңыздар, ішіңіздер.